Осы жылы отан алдындағы борышын өтеп келген 1500 сарбаз жеңілдікпен оқуға түсті. Бұл қандай жеңілдік? Тегін оқу сарбаздардың бәріне теңдей берілген бе? Және қандай мүмкіндік жайында біз айтып отырмыз? Қымбат көрермен, біз айтқан жаңағы жеңілдіктерден кейін сапқа тұрып сарбаз болғысы келетіндердің саны артты ма? Бүгін ашық алаңда талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Студияға қонақтар, қош келдіңіздер. Армысыздар? Өздеріңіз бірден таныстырып өтсем, парламент мәжілісінің депутаты Максим Рожин. Қарулы күштер бас штабы ұйымдастыру жұмылдыру жұмыстары департаменті бастығының орынбасары Фархат Айдарбаев мырза. Кеш жарық. Қорғаныс министрлігінің баспасөз хатшысы подполковник Руслан Жангулин. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің ардагері запастағы полковник Қайсар Мұғалов. Армысыздар. Және Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті әскери кафедрасының аға оқытушысы полковник Атығай Балғабеков. Бірден көрерменімізге түсіндіріп өтейік. 18 бен 27 жас аралығындағы өздеріңіздің балаларыңыз болса, биыл әскерге шақырып қалуы мүмкін. Және мүмкін бола тұра, оларға үлкен мүмкіндіктер берілетін айтқымыз келеді. Қазір осының барлығын эфир барысында талқылаймыз. Бұндай мүмкіндіктерді айта кетейік. Бере беретін мемлекеттер саусақпен санарлық. Осыған қатысты өздеріңіздің қоятын сұрақтарыңыз, қосатын ойларыңыз болса, мына төменде көрсетілген телефон нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар, WhatsApp желімізге хабарлама жіберсеңіздер болады. Және ол хабарлама дыбыстық болмасын. Тек қана жазбаша түрдегі хабарламаларды оқимыз. Биыл мемлекет басшысы сарбаздарды әлеуметтік қолдау шараларын мейлінше көбейту қажет. Әскерде жүрген жастарымыз нағыз сарбаз, нағыз маман болып шығуы міндет. Олар өскелең ұрпаққа үлгі өнеге болуы тиіс. Әскери қызметшілерге жақсы жалақы төленуі керек. Үкімет күштік құрылымдарға еңбекақы төлеудің бірыңғай жүйесіне көшкен кезде осыны ескеруі тиіс деді. Мінекей, қымбат спикерлер, мемлекет басшысы былтыр тапсырған негізі осы оқуға түсу мәселесін. Солай емес пе? Әрине. Иә, оқуға түсу мәселесі. Және ол тапсырма бірден орындалды. Биыл жүзеге пилоттық жоба ретінде жүзеге асырылып жатыр. Көктемнен басталды, қателеспесек. Көктемнен басталды. 1500 азамат оқуға түсті жеңілдікпен. Бұл жерде біз бірден айтуымыз керек, бұл мемлекеттік грант емес. Міндет тұрды, мемлекеттік грант емес. Басқасын айта кететін болсақ, иә, мемлекет басшысы Қазақстан қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы бойынша жалпы әскери қызметтің беделін арттыру, жастардың отан алдындағы қызметін өткеруге ынтасын арттыру мақсатында бірқатар тапсырмалар қойған болатын. Соның аясында былтырғы жылы қорғаныс министрлігі біз осы жобаны жүзеге асыруды бастадық. Бірінші кезекте осы тура бір жыл бұрын қазан айында нақты айтар болсақ 25 қазан күні республика күніне орайластырып Алматы қаласында қорғаныс министрі генерал полковник Руслан Жақсылықов еліміздің 40-тан аста жоғары оқу орындарының ректорларымен бірлесе отырып жаңаға жеңілдетілген білім беру бойынша меморандумға қол қойған болатын. Бұл біз айтып отырғанымыз жеңілдетілген білім, яғни жоғары оқу орны есебінен берілетін грант. Бұл мемлекеттік грант емес. Осы тұрғыда бізге жаңаға жоғары білім және ғылым министрлігі қолдау көрсетіп, осының аясында біз жаңаға меморандумның аясына қол қойдық. Және де соның аясында биылғы жылы көктемнен бастап бізде, яғни былтырғы жылы көктемде шақырылған сарбаздардың алғашқы легі, биылғы көктемде біз 1500 сарбазға тегін білім алуға орын бөлінді. Қателеспеңіз. Қателеспейміз. 1500 сарбазға тегін алуға оқу алуға мүмкіндік берілген жоқ. 2022 жылғы көктемге әскерге шақырылған 600-ден астам азамат жеңілдік. Мен әр жағын жеңілдігін алып отырмын. Иә. Одан бөлек біздегі ақпарат бойынша қырық университет емес, 70 университет. Мен сізге қазір әрі қарай толықтырып айтамын. Міне, ең бастапқысын айтып атырмын. Біз қазан айында 40-тан астам университет дедік. Және биылғы жылы олардың қатары тағы да 30-дан астам университет қосылды. Сөйтіп 70-тен аса қазір өзінде жоғары оқу орындарымен келісімге қойылды. Біздің бөлінгеніміз, қараңыздар, біз былайша есептедік бірінші кезекте. Егер Қазақстан қарулы күштерінің жалпы басқа да әскерлер мен әскерлердің қатарына жыл сайын біз 35-37 мың шамасында азаматтарды әскерге қызмет өтуге шақырсақ, оның 10% деп пайымдадық. Яғни 10% бір 3 мың деп біз белгіледік, жыл сайын 3 мың азаматқа тегін оқуға мүмкіндік береміз. Ал қалған әскери борышын өтеу ақылы негізде ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай-ақ жоғары оқу орындарына түсуге мүмкіндіктер бар. Алғашқы легін біз міне көктемгі күні жазда бөлдік. Былтыр көктемде шақырылғанда. Енді тағы да 1500 орында, міне жуырда ғана осы қазан айында
тағы бір келесі 1500 орынды бөлдік. Сонымен барша есептегенде 3000 орын жылына біз бөліп отырмыз. Олардың алғашқы дені жаңағы биылғы қыркүйектен бастап 600-ден астам азамат жоғары оқу орындарына студент болып қабылданды. Қазіргі уақытта оқып жатыр. Ал биыл бөлгендер міне осы қазан айында. Олар ал келесі жылдан бастап жаңағы өз мүмкіндіктерін пайдаланады. Яғни қараңыз, сонда көктемде түскендер биылғы жылдың 42-гінде оқуын бастап кетеді. Бастап кетеді. Ол балалардың саны 600 бала. Қазір 600 бала. Таза грантта. Иә. Yeah. Грант. Тегін. Жоғарғы оқу университетінің гранты, иә. А биыл енді күзде түскен 1500 бала, келесі жылы күзде бірақ оқуын жасайды. Келесі жылы күзде. Логикаға сай. Қазір енді жаңа жоғары білім және ғылым министрлігінің нормаларына сәйкес олар жаңа жылдан бастап, яғни қаңтар айынан бастап оқуға түсуге мүмкіндіктер бар. Сондай талаптарға өзгерістер енгізілген болатын негізі. Енді олар қаңтар айынан бастап сондай мүмкіндікке ие болады. Ал жалпы біз бұл жобаны 3 ай оқуды қайтеміз. Қараңыз, 2 жылға біз алып отырмыз. Яғни әскери қатарында қызметін атқарғандар бұл мүмкіндікті 2 жыл көлемінде пайдалана алады. Яғни ол биылғы жылы пайдаланбаса, әскерден шыққаннан кейін келесі жылы, яғни алдағы 2 жыл уақытында оған пайдалануға мүмкіндігі бар. Иә. Yeah. Біз осындай жобамен есептедік, өйткені қалай десеңіз де, әскери адам, сарбаз отан алды борышын аяқтағасын, ол мүмкін бір жыл тағы да бір басқа бір шаруалар бола ма, жұмыс жасайым дей ма деген сияқты. Сондықтан мүмкін ол бірден әскерден кейін оқуға түскісі келмей шығар. Келесі жылы ойланып тағы бір барамын деген, біз енді пилоттық жоба ретінде алдық. Қазіргі уақытта енді өзінің ол тиімділігін көрсетіп жатыр. Оны біз неден көріп отырмыз? Бірінші кезекте әскерге шақыру науқанынан көріп отырмыз. А, оған қазір кейінірек тоқталамыз. Yeah. Кейінірек тоқталамыз. Қымбат көрермен, сіздерге түсінікті болу үшін тағы да бір рет қайталап өтейік. Қазір әскерге барып келген сарбаздарға үлкен мүмкіндіктер, жеңілдіктер жасалып жатыр. Осын талқылап жатырмыз біз негізінен. Негізгі тақырып осы. Міне, көктемгі шақырылымнан, былтыр күзде шақырылған азаматтардың мінекей көктемде 600-ы оқуға түсті. Қазіргі жоғарғы оқу орнына түсіп жатыр, көктемге шақырылған азаматтар. Бір жыл ғой енді отан алдындағы. Ал міне, осы күзде тағы да 1500 сарбазымыз оқуға түсіп отыр. Бұл меніңше үлкен мүмкіндік. Жалпы бұл жерде тоқтап Руслан несін жалғастырып кеткім келеді. 1500 балаға грант берілді. Олар жаңағыдай грант алған кезде сарбаз 2.0 деген жаңағы біздің информационный жүйеміз бар жаңағы солдаттардың, сарбаздардың. Бұл жерде өздеріңіз білесіздер, мектепте де қазіргі күнделік электрондық күнделік бар. Сондай біздің жастарымыздың, әскерге келген жастарымыздың күнделіктері болады. Сол күнделіктерде бұл жерде моральдық, психологиялық, физикалық, әлеуметтік басқа мамандардың білімдерін жалғастырып оқып, соны дайындықтан өтіп барып, кейіннен оқуға түсті. Соның 600-дің жаңағыдай 900-ы келесі жылға өздерінің мүмкіндіктерін 2 жылға пайдаланатын болса, грантты жаңағыдай 600-дің ішіндегі 180 бала грантқа түсті, грантқа. Ал 400-ден астамы ұбытысыз несе ақылы түрде жаңағыдай оқуға түсті. 600-дік жаңағы ішінде бөліп айтатын болсақ. ұбытысыз. Енді олардың ішінде мысалға әскерге дейін ұбыты тапсырып оқуға түсе алмайғандар бар ғой мысалы, иә? Әрине. Ал бұл енді орасан зор мүмкіндік, біз осында айтуымыз керек меніңше. Жалпы қазіргі таңда осы мына біздің ынталандыру президентіміздің қойған мақсатына сай біздің қорғаныс министрлігінің кешегі бір жыл өтті, қазан айында осы меморандумға қол қойып жоғарғы оқу орындарымен меморандумға түскеннен кейін қазіргі келіп жатқан жастардың да ынтасы біраз өсті деуге болады. Себебі жастарымыз жалпы отан қорғау алдындағы конституциямыздың 36-шы бабына сәйкес әр азаматтың абыройлы міндеті. Соған қарап біздің жастарымыз қазір абыройлы рухтары биік келіп өздерінің жаңағы әскерге келіп жай ғана оқуға түсу емес, әскерден өзінің мерзімді әскери міндетін атқарып болған кезде қосымша тағы да мамандық алып кетіп жатыр мысалы. Бұндай практика әлемде бар ма? Мен мына қосқым келеді. Әрине, әріптестерім баяндап жатыр. Өте жақсы бастама. Бұл қарулы күштерімізде, елімізде болмаған нәрсе. Бірақ бір әттеген ай болмаса екен дейміз. Ол қай мәселелерде? Іріктеу жұмыстары болып жатыр ғой. Жақсы. Ол іріктеу болғасын жерде ол адам баласы ғой. Человеческий фактор дейміз ғой. Мысалы, естіп жатамыз қоғамда ай балам өтпей қалды деген мәселелер бар, иә. Мен ойлаймын, бұл жұмыс өте керемет, жақсы бастама. Егер де осыны дұрыс жолға қойсақ,
іріктеу жұмысын әділетті жүргізсек, бұл керемет бастама болар еді. Қарулы күштеріне әрине мыңдаур рахмет басшыларға. Бұл өте жеңілдік керемет. Бірақ жаңағы әттеген ай болмаса екен, соны дұрыс жолға қойып, басқа сұрақтар туғызбайтын әділетті болу. Сосын мен ойлаймын, барма жоқ па білмедім, оны жариялсақ екен. Кім өтпеді? Кім өтті? Халық көрсін. Халық көрсін. Неге өтпеді ол бала? Неге өтпей қалды деген. Бұл әрине өте жақсы бастама, сондықтан мен өз басым қорғаныс басшыларына алғысымды айтам. Халықтың арасында мысалы оң беделін арттыруға әңгімелер жақсы жүргізіліп жатыр. Иә, осындай бастамалар бар екен деген болып жатыр. Бірақ жаңағы мен айтқаным, іріктеу жұмысы сапасы дұрыс болса екен деген ойдамын. Полковник мырза, сізді не толғандырады, неге күлдіңіз? Енді Еуразия ұлттық университеті еліміздегі жоғары деңгейлі университеттердің ешкімнің таласы болмайтын шығар деп ойлаймын. Биыл осы бастама, қорғаныс министрлігінің өте жақсы бастамасының арқасында бізге 26 әскери бітіріп келген жігіттер түсті. Оның ішінде 15-і жаңағы университеттің өзі қаржыландырған грант бойынша, 11-і жаңағыдай, мына кісілер айтқандай толық ақылы төлеу. Ол жігіттер бәрі оқып түсіп жатыр. Жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесіне қарамастан, бұлар тек қана сұхбаттасады. Сұхбаттасып өздерінің содан арқылы өтеді. Бірақ біздің бір секемденетін жайымыз мынандай. Ертең мектеп бітірушілер, мен әскерге барып келсем болды, жоғарғы оқу орнына түссем деген нәрсе, жоғарғы білім деңгейін кішкене қалай соған ыңғай болады екен деген. Сондықтан біз әрине мынау пилоттық проект, бұның әрине бұрын ары қарай дамыту керек, жақсы, бірақ сол жағынан елімізге әрине бұны ынталандыру керек, ынталандыру қажет. Бірақ енді елімізге жоғарғы деңгейлі, жоғарғы білімді азаматтар сәйкес болу керек деп ойлаймын. Бұл жерде Қайсар мырзаның айтып отырған алаңдаушылығы орынды. Біз қазір оған тоқталамыз. Бірақ та сіз жаңа айттыңыз ғой, 25 бала дедіңіз бе? 15-і 26 бала. 26 бала. 15-і жеңілдікпен, 11-і ақылы. 15 грант. 15 грант, 11 адам ақылы. 11 ақылы. Бірақ енді ойлап көріңізші, әскерге барып келген азамат сіздің қасыңызда бірге отыр. Өмір көрген, ол да бір әнді былай қараған кезде қасыңыздағы азаматқа бір жақсы жағынан, ықпал ете алады ғой, тәрбиелік жағынан, әскерде мынандай деп. Ана 4 жыл оқитын бала оқу бітіргеннен кейін әскерге барғысы келіп келетін шығар. Қалай әскерге барып келген азаматтардың тәртібі, тәрбиесі? Әскерге барып келген әрине олар деңгейі жоғары. Енді ол әрине енді қалай қасындағы студенттерге қалай ықпал ететінін айта алмаймын мен. Әлі енді жаңа ғана басталған нәрсе ғой. Олар биыл ғана оқуға түсті, әрі қарай да оқи берер. Бірақ егер бұлар әрі қарай мысалы мүмкіншіліктер бар, біздің әскери кафедраға әрі қарай оқимыз десе, офицерлік деңгейге көтерілеміз десе, жол ашық. Бұлар біз ешқандай тексерусіз, өйткені бұлар жағынан жоғары жолдар ашық. Қосып берейін, жан жағы қалай деп атсыз, өте орынды. Бұл деген үлкен мүмкіндік. Мысалы өз балдарымызды білеміз, мен қарулы күштерінде көп жылдар қызмет істедім. Шығарыңыздар. Ағамның балдарын білем, ойпырмай, қарулы күштер деген тәрбиесінің зоры деген керемет, ана бала деген басқаша. Тәрбиесі, тәртібі, өйткені қарулы күштерінде тәрбие жұмысы жүйесі бар өзінің. Ол аспаннан түскен емес, оның өзінің жүйесі, ғылыми зер деген. Сондықтан әрине айналасына да әсерін тигізеді. Баяғыда біз бала кезімізде әскерге бармаған баланы қыздармен таныспайтын еді олар. Қандай көзқарас болды, иә, сол қандай патриоттық сезім болды. Әрине жан жағын ол да тәрбие дейді. Баяғыда есіңізде ме, мысалға әскери комиссарға жаңағы барынша жақындап өтіп кету үшін малын беріп басқасын беріп деген сияқты барын салатынды өтіп кету үшін. Қазір тіпті керісінше жағдай. Біз оған кейінірек тоқталамыз. WhatsApp желімізге келген сұрақ шығарыңыздаршы. Менің ұлым көктемде әскерден келеді, оқуға түсейін деп отыр. Қазір ашалаңнан көріп отырмын, қандай мамандық түрлері бар екен, қандай маман болады деген сұрақ қой енді. Иә. Бұл бойынша енді қараңыздар, біздің жаңаға келісімнің аясында жоғары оқу орындарымен әрбір отан алдында қызмет өткерген азамат еліміздің 3 бірдей жоғары оқу орнына түсуге ниет білдіре алады. Яғни таңдаған кезде таңдау жасайды. Қазақстанның әр жаңағы 70 оқу орны дейді ғой, солардың кез келгеніне жоғары оқу орнына ұшуын таңдайды. Кейін өзіне жаңағы іріктеу аяқталғаннан кейін оған қайсы мамандықтарда, бұл жерде енді тағы да оларға еркіндік беріледі. Бұл бірінші кезекте әрине жоғары оқу орны мен де жаңағы ақылдасу жүргізілуде. Өйткені оларда қандай мамандықтарға, яғни тапшылық бар, жаңа қандай мамандықтарға оларда орындар баршылық, соларды да ескере отырып, қазір енді пайымдап отырсақ, біз осы
күзді барғандардың арасында көбіне техникалық мамандықтарды таңдап атқан жайы бар екен азаматтардың. Иә. Руслан Мырза, рахмет, бірақ толықтыруыңызды қажет етем. Өйткені мына жерде көріп отырсыз, WhatsApp желімізге келіп жатқан тақырыптың өзекті екенін осыдан ақ түсінуге болады. Өте көп хаттар. Әскерге барғысы келетіндер көбейген сияқты соған қарағанда. Біз үзілістен кейін жалғастырамыз. Үзілістен кейін жауап берсек, иә. Рейтинг жоғары болып кетеді, иә. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, әскердегі жағдай, әскердегі мүмкіндік деген мәселелерді талқылап жатырмыз. Қымбатты спикерлеріміз, тағы да айта кеткім келеді. Өздеріңізге алғысымызды мына жерде үлкен отан үшін отқа түсетін азаматтар келіп отыр. Биыл 2100 деп айтайық па? Сонымен 3000 азамат оқуға түсті. 3000 азаматқа тегін оқуға түсуге мүмкіндік берілді. Тегін оқуға мүмкіндік берілді. Соның қанша пайдаланды мүмкіндікті? 600 пайдаланды. 600 біз айтып отырмыз жаңаға. Бұл көктемгі шақырылым. Яғни ал күзгісі бөлу жаңағы бөлінуі міне жуырда ғана болды. 2-3 күн бұрын өткен аптада біз өткізген болатынбыз бұл бөлу процесін. Олар тиісті түрде жаңа жылдан бастап жоғары оқу орындарына түсу мүмкіндігін пайдаланады. Мінекей сұрақ. WhatsApp желісіне бұл халықтық тақырып, қымбатты көрермен. Халықтық тақырып болғаннан кейін әге алысқа кетудің қажет жоқ деп ойлаймын. Сондықтан нақты халықтың сұрағына жауап бергеніміз қажет. Міне, менің балам биыл шілде айында келді, оқуға түсе алмай қалды. Келесі жылы баруына бола ма? Қарағандыға жіберілген екен. Бізге ол жақ қиында болады. Шымкент пен Түркістанға түсіруге болмай ма? Соны білсек дейді. Осы жерде менің ойымша ұбыты тапсырмай түсу мүмкіндігін пайдаланған университеттердің тізімін шығарсаңыздар және де Руслан Мырза, негізі 70 университет дедік қой, бүкіл региондарда бар шығар, аймақтарда. Бүкіл аймақтарда бар. Сондықтан қымбат көрермен алаңдамай ақ қойсаңыз болады. Кез келген аймаққа келесі жылы биыл, иә, шілде айында келсек, биыл және иә, біз айтып отырмыз ғой жаңаға. Ол мүмкіндікті ол 2 жыл көлемінде пайдаланады. Яғни егер шілде айында түсе алмаса, ол келесі жылы тағы да өзінің ұсынысын жасайды, тиісті түрде жаңа жоғары оқу орындарын таңдайды, және де қай өңірлерде қандай мамандықтар бар, соған сәйкес оның түсуге мүмкіндігі бар. Енді университеттердің тізімін шығарсаңыздар. Мінекей, ұбыты тапсырмай түсу мүмкіндігін, оқуға түсу мүмкіндігін пайдаланғандар. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Гумилев, Әуезов, Торайғыров университеті, ақылы негізде ұбытын есепке алмағанда, Мырзахметов атындағы Көкшетау университеті, Торайғыров университеті. Біз бұл жерде шынын айту керекпіз, мысалға ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясын көріп отырған жоқпыз. Қараңыздар. Полиция академиясы бар. Алматыдағы, Астанадағы, Қарағандыдағы. Сонда жаңағы сұрақ мынадай ғой. Әскерден келген азаматтар құзырлы органдарға барғысы келмей ма деген мәселе ғой. Бұлдың жауабы мынада. Бұл біз жаңа айтып отырмыз ғой, бұл жобаны биылдан бастап отырмыз. Әзірге міне қазіргі уақытта Қорғаныс министрлігінің әскери оқу орындарына ғана азаматтар биыл түсті. Ал жаңағы сіз айтып отқан негізі бұл енді әскери қызмет бізде қайда атқарады білесіздер. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметінде мемлекеттік күзет қызметі, төтенше жағдайлар министрлігінің әскери бөлімі және де Ұлттық Ұлан. Биылдан бастап біз енді Қорғаныс министрлігі бұл бастаманы көтерген болғасын, біздің қазіргі уақытта 350 азамат жаңағы ынта танытқан өзі Қорғаныс министрлігінің әскери оқу орындарында оқуға түсті. Қыркүйектен бастап. Ал жаңаға сіз айтып отқан ұлттық қауіпсіздік шекара қызметі, төтенше жағдайлар министрлігі, Ұлттық Ұланның әскери оқу орнында олар келесі жылдан бастап оқуға түсуді көздеп отыр. Қазір сондай мақсат қойылды, ол жоспарға енгізілді және ол келесі жылдан бастап жүзеге асырылатын болады. Өте жақсы сұрақ келіп отыр мына жерде. Бірақ одан бұрын Максим Мырза, мен сізге бір сауал қояйыншы. Қараңызшы, мысалға бұл пилоттық жоба. Пилоттық жоба дегеннен кейін енді арты белгілі, мысалға ертең үзіліп қалуы мүмкін, жалғаспауы мүмкін. Енді сынақ жобасы ғой былайша айтқан кезде. Ал біз оны қаламаймыз. Мысалға мен халықтың атынан айтуға болатын шығар, қаламайтын едім. Бұл өмір бойы жалғасқанын қалаймын мысалға. Әскерлердің мысалға әскерге барып келді, отан үшін енді отқа суға күймесе де әйтеуір бір жыл бойы қызметін өтті, физикалық дайындығы мықты, кез келген жағдайға дайын, психологиясы енді жаңағы төзімді деген сияқты, иә. Сондай азаматтарға біз неге өмірге жаңа қадам жасауға әрі қарай да үлкен мүмкіндіктер бермейміз? Мемлекет басшысының айтып отырғанда осы ғой. Солай емес пе? Иә, толықтырып кетейін. Жалпы жаңа әріптестерімнің сөзін бөлмедім, бірақ осыдан бастауымыз керек еді деп ойлаймын. Жалпы мемлекет басшысының былтыр да биыл 5 мамырда да айтқан сөзінде мемлекетке өзінің жалпы борышын өтепеген жастарға тағы бір әлеуметтік лифт ретінде білім алу мүмкіндігін беру керек дегені. Яғни бұл жастар ертең
енді жасырын емес қой, көбі елде де айтылып жатқан әңгіме, біз армияға барсақ бізге не береді деген жастар да бар қазір. Бірақ осы сұрақтарға жауап ретінде президенттің осындай ұсынысы, қазір пилоттық режимде мен ойлаймын, алдағы уақытта біз барын салуымыз керек, бұл жоба тұрақты жылдағы жасалып жатқан жақсы бір көтерме жобасы болу керек деп ойлаймын. Біз өзіміз осыны қолдаймыз, өткені биыл 4 депутат өзіміз армия барып, сол сарбаздармен сөйлесіп келдік. Олардың ынтасы осындай, жалпы біз ертең армияда қалатыны бар ішінде, біз ертең борышымызды өтеп келгенде мамандық алғымыз келеді деген ниетті жастар көп. Және осы жоба соған жақсы көмек береді. Сіздер жай ғана сөйлесіп келген жоқсыздар ғой, барып келдіңіздер, бір апта болдыңыздар, иә, қателеспесем. Жоқ, көп, одан көп. Қанша? Қанша болды? 20 күннен 25 күндей. 25 күн, бір айдай болдыңыздар ғой, Ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясының шекара қызметінде. Иә, шекара қызметінде. Сіздер сол жерде барған кезде, қателеспесем, мен енді сіздің әлеуметтік парақшаңызды өткізбей оқиым. Сол кезде айттыңыздар, әрбір сол жақтағы әскеридің, әрбір офицердің мұң-мұқтажын ақордаға жеткіземіз деп айтқансыздар. Солай емес пе? Дәл солай. Уәде орындалмай қалған сияқты. Жоқ, уәде орындалды. Бұл айтылмайтын да дүние бар, бірақ мемлекет басшысына үлкен сараптамалық құжат жіберілді. Аналитикалық. Иә, оның артынан қазір біз өзгеріс ұсынып жатқан біраз заңдарда да өзгеріс болады деген үміттеміз. Өйткені сол жастардың сол жерде көтерген мәселелері тек заң арқылы шешіледі. Яғни біздің қазір меңзеп отқанымыз, көп мәселені біз ұсыныс ретінде заңға енгіздік, бердік. Кеше ғана мына қорғаныс министрлігімен кездесу болды, алдағы уақытта сол жарияланатын да шығар. Біраз өзгеріс болады. Оның өзі ақпарат көздеріне шықпаған жаңалықтар да бар дейсіз ғой, иә? Иә. Жақсы, түсінікті. Жалғаса ма, жоқ па? Әрине. Қалай десеңіз, біз қазір қорғаныс министрлігі тиісті мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, жаңағы парламент депутаттарымен бірлесе отырып, қазіргі уақытта бұл мәселені заңдастыру мәселесін қолға алуды жүргізіп жатырмыз. Яғни біз қазіргі уақытта егер жоғары оқу орны есебінен берілетін грант десек, ендігі кезекте бұны мемлекеттік деген, яғни мемлекеттік грант, яғни жаңағы оқу орындарын бітіреді ғой жастарымыз. Оқу орны, жоғары оқу орындарынан түсет берілетін грант жыл сайын. Сол сияқты біз мемлекеттік деңгейде, яғни мына жерде жоғары оқу орнынан есебінен берілетін грант дегенде оларға стипендия төленбейді. Бірінші кезекте. Екінші кезекте олар жатақханамен қамтамасыз етілмейді. Ал мемлекеттік грант ертең заңдастырып біз тиісті түрде шешімін шығаратын болсақ, келесі жыл деп жоспарлап отырмыз негізі. Ол кезекте жастарымызға жаңағы мемлекеттік грантпен қатар стипендиясы да, жатақханасы да төленетін болады. Яғни пилоттық жобамыз мемлекеттік деңгейде іске асады деген сөз бұл. Мына жерде бізге жақсы бір сұрақ келген екен. Мен әскерден кейінгі тегін оқуға түсейін десем, тек қана ұбт тапсырмайсың, түсетін мамандығыңа ақылы түсесің дейді. Оның мәнісі қандай? Бәрібір ақылы оқысаң да оқуға түсуге болады ғой дейді. Бірақ сол жастардың көбі ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңағы өтетін межесі бар ғой, жинамайтындары бар ғой. Ол сәйкесінше жоғары оқу орнына түсе алмай қалады. Ал бұл жерде біз айтып тұрмыз, сен әскери қызметті өтесең, ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай ақ ақылы негіздеді жаңағы аулалардың үздіктерін деп тұрмыз ғой біз. Үздіктері жаңағы тегін түсуге мүмкіндік алады. Рахмет. Ең негізгі проблема мынау болып тұр. Біз айтайық, жеңілдікпен жасалған мүмкіндік бұл орасан зор жақсылық, жаңағы сарбаздарымызға беріліп жатқан мүмкіндік. Десе де және Қайсар мырза жақсы көтердіңіз, жақсы жақсы ғой, бірақ та осында іріктеу қалай жүргізіліп жатыр деп, солай емес пе? Іріктеу қалай жүргізіліп жатыр? Шынымен де қойылатын талаптар шығарыңыздаршы бізге. Қойылатын талаптар мынадай: жауынгерлік даярлық бағдарламасын меңгеру деңгейі, тәртібі, тәуліктік нарядта қызмет атқару барысында арналу міндеттерді орындау, психологиялық жағдайды бағалау. Мен былай айтар едім, төрт ақ талап айналдырған. Біздің әлеуметтік желіге келіп жатқан хаттардың бірі мынадай: менің балам қаншама диплом алды, физикалық дайындығы, психологиялық қалпы, басқасы бар, бәрі-бәрі түгел, бәрі бар, жағдай жасалған деген сияқты ғой енді. 5% түгел деген сияқты. Бірақ та оқуға түсе алмай жатыр деген сұрақтар. Іріктеу қалай жүргізіледі шынымен? Енді қараңыз, шынымен бізде қазіргі уақытта жаңа біз айттық, срочники 2.0 порталында сандық. Бұл жерде 30 мыңнан аса қазіргі міне біз былтырғыны алатын болсақ, иә, азамат тіркелді, сарбаздар. Олар барлығы, яғни біз міне жаңа сіз көрсеткен талаптар бойынша бағаланады. Бағалауды ай сайын жүргізіліп отырады. Яғни рейтингтік жүйе дейміз біз мына.
Сол сарбаз ай көлемінде мысалы жинаған өзінің жаңа жауынгерлік дайындық бағдарламасы, оның ішінде біз жаңа айтамыз саптық дайындық бар, жаңаға атыс дайындығы бар дейміз, иә, дене шынықтыру дайындығы тағысын тағы. Осылардың барлығы сараланып есептелініп келе, оның рейтингі шығарылады ай сайын. Ол рейтинг оған ешкім ешқандай өзгеріс енгізе алмайды. Руслан мырза, қазір енді әлем цифрландыруға көшіп жатыр ғой. Солай емес пе? Цифрландыруға көшіп жатыр. Ертең мысалға ұлттық бірыңғай тестіні мысалға интеллектуалдық тексеру өткізіп жатырмыз ғой балалардың арасында. Оқушылар 400 мыңға жуық оқушы тестілеуден өтеді. Жақсы. А бірақ бәлкім осы сарбаздардың арасында шынымен де физикалық дайындық, оқуға қабілетті, әрі қарай бір өмірге жолдама ала алады ау деген азаматтардың арасында бәлкім жеке бір тестілеу жүргізу керек шығар. Онда тұрған не бар? Қиын емес қой. Жоқ, олар бұл жерде бармақ басты көз қыстыға жол жоқ деп айта аласыздар ма мысалға? Қараңыз. Неге бір ақ адам сөйлеп тұр? Қалғандарыңыз қайдасыздар? Мен толықтырып айтып кетейін, мысалға полковник тұр, ұлттық университет, депутат мырза. Енді бұл жаңа да бастама ғой енді, әрине бұны жетілдіруге болады. Енді сол пилоттың жобасы шыға береді. Сіздер ұсыныстарыңыз айтпайсыздар ма мына жерде? Кемшіліктері шыға береді, шыға береді, әрине бұл дұрыс жолға қойылады деп сенеміз. Біз кемшілік іздеу үшін емес, талқылау үшін шақырып отырмыз сіздерді. Талқылағанда ұсыныстарыңызды айтыңыздар. Шығады ғой, соның барысында. Қандай ұсыныс айтасыздар? Әрине жетілдіру. Менің мысалы ұсынысым, іріктеу жұмысы сапалы түрде және халыққа жеткізілсе екен деймін. Сіз үшін сапалы деген не сонда? Сапалы мысалы міне 4 параметрді алып отырмыз ғой. Иә. 4 параметрді алып отырмыз. Әрине, бұл параметрді машина емес қой істейтін. Бұны істейтін командирлер бар ғой. Сол ғой. Иә. Офицерлер бар. Адами фактор. Иә, адами фактор. Сондықтан халықтың сұрақтарын туғызбау үшін жария ақпарат ретінде оларға көрсетіп беру керек. Сол кезде ғана сұрақтар әрине азаяды, жаңа өзіңіз айтып отқан. Осы 4 параметр бойынша сапасымен жүргізсе деген ойдамыз. Әрине, сол кезде қару күштері де жақсы, оқу орындары да сапалы. Жоқ, онсыз да 4 параметр бойынша жүргізіліп жатыр ғой. Онсыз да 4 параметр бар. Осы параметрлар да енді дұрыс жолға, әрине, жаңадан бастамасы ғой енді. Ашықтық ретінде сіз айтып отырсыз ғой, иә? Ашықтық ретінде біздер қазір қарулы күштер, сарбаздар аналар комитеті деген тәуелсіз ұйым бар. Білесіздер, иә? Олар қазір біздің әскери бөлімдермен тығыз қарым-қатынас жұмыс жасайды. Өйткені олар ешкімге бағынбайды. Өздері тәуелсіз, кез келген уақытта біздің әскери бөлімге келіп, түгелдей сарбаздардың жатын орны, тамақтанатын жері, барлығын тексере алады. Иә, айта беріңіз. Сол арқылы біз қазір ашық деп отырмыз. Және де біз жаңа рейтинг деп отырмыз. Бірақ үздіктерін жаңа біреулер айтып отыр ғой, жазып отыр. Неге менің балам осылай-осылай жақсы нәтижелер жинады, бірақ түсе алмады деп. Бірақ үздіктердің де үздіктері бар ғой. Біз мына жерде деп отырмыз. Үздіктерді кім анықтайды сонда? Үздіктер олар өздерінің көрсеткен бағалары бойынша жаңа цифрлық платформаға бағалар енгізіледі. Тиісті түрде ол платформа рейтинг жасайды. Жоғары ұпайдан төменге қарай деген сияқты. Біз 3000 десек, мысалы, ең жоғары ұпайдан 3000-ы тиісті түрде іріктеледі. Оны цифрлық платформа жүргізеді іріктеудің барлығын. Онда ұпайлары енгізіледі тиісті түрде, ал іріктеуді цифрлық платформаның өзі анықтайды. Жаңа оқу жылдың соңында. Өте жақсы. Бұл жерде Ерхан мырза бір маңызды мәселе бар. Енді біз адамның өміріндегі бірнеше екі ғана этапты қарап отырмыз қазір. Меніңше біз бұл бағдарламада одан арылыстырақ қарауымыз керек бір мерзімдік тұрғыдан. Біз қазір ол балалардың білім алуын шешіп отсақ, ертең ол балалар мектеп вузды бітіреді. Ол жұмыс алу мәселесін де қарауымыз керек. Осы тұрғыдан мен ойлаймын, бұл бағдарламада олар қандай мамандық алады, ол мамандығы ертең біздің нарықта қажет ете ме, қажет етпей ме деген. Өте жақсы мәселе көтеріп отырсыз. Өте жақсы. Бүгін мен ойлау бұл дұрыс нәрсе шығар, бірақ одан ертең әр күні ойлағанымыз да абзал. Өткен ол азаматтар ертең нарығымызға жұмыссыздардың санын толтырмай ма деген сұрақ туады. Менің ұсынысым осы, солай қараған. Мен қоса кеткім келіп отырғаны, әрине біз цифрлық осындай объективті дегенменен түп негізі қарасаңыз жаңағы адами фактор сіз айтпақшы. Цифрлық нәрсе жаңағы құр тек қана қосындысын береді, ал оны бағалайтын бәрібір адамдар, офицерлер. Мен оны кемшілік деп отқан жоқпын. Қазіргі кезеңде нағыз енді осы ғой. Бұл пилоттық жоба болғандықтан оны жамандай беруге болмайды. Бірақ тура қазіргі кезеңде осы деңгей. Бірақ бұны әрі қарай дамыта отырып, негізі ақпараттық бір жүйе туралы енгізсе жаңағы. Әркім сіз айтып отырсыз, жарайды жөндей алмайды. Бір ай қойылды, бағасы келесі айда оны өзгерте алмайды деп отырсыз. Бірақ сол бағаны қоятын офицерлер ғой, машина қоймайды. Сонда машинаның жұмысы тек қана жаңағы суммасын ғана көрсетеді. Ол бір. Екіншіден жаңағы осы негізгі түп негізі осы не үшін істелгені? Бұл ынталандыру әскерге баратын жастардан ынталандыру, сол ғой. Мәселе оны оқуға түсу керек емес. Мәселе әскерге баруында. Енді мен білмеймін, қорғаныс министрлігінің қазір жүргізіп жатқан шығар. Биыл әскерге шақырылған жігіттердің ішінде қаншамасы осы мотивациямен барып жатыр.
ертең жоғарғы оқуына түсем деп. Вот мынау негізгі түп мәселе осында. Жалпы бұл жерде кешіріңіздер, студенттердің арасында, оқушылардың арасында колледж жаңа жоғарғы мектептің нелерінде сауалнама жүргізді. Отан алдындағы міндеттеріңді орындауға қаншалықты дайынсыңдар деген кезде. Сол кезде біздің халықтың шақырылушылардың ортасында 62% біз әскерге дайынбыз. Біз отан қорғауда өзіміздің абыройлы міндетімізді атқарамыз. Жалпы оқудан кейін оқуымызды жалғастырамыз деген емес. Өздерінің міндеттерін, абыройлық міндеттерін отанды қорғаймыз деп отыр. Ал соның 35%-ы 35%. Олар айтып отыр, біз бір жылдығымызды жоғалтамыз. Оның ішінде ата-аналар да кірісіп отыр. Одан кейін басқадай жаңағыдай мына өздерінің шешімдерімен әскерден қашқақтап, жалтарақтап жүргендері бар. Ал қазіргі таңға кешке келетін болсақ, біздің осы мына алған пилоттық жобамыздың арқасында жастарымыз кәдімгідей әскерге өздері келіп, сараптамалық медициналық комиссияны өтіп, қазіргі таңда біздер шекара қызметімен мемлекеттік күзет қызметімен қарулы күштерді сапалы жүйелі түрде жасақтап әскери бөлімдерге жіберіп отырмыз. Пайыздық үлестемесі бар ма? Биылғы шақырылғандардың ішінде тура жаңа сіз төменгі айтқанда қанша пайызы мысалы сонша келіп отыр? Жоқ, мысалға былтыр шақырылған азаматтардың саны әскерге шақырылған 180 000. Соның тек әскерге барған 35 000, қасып жүргені 30 000. Солай ғой? Жалпы сіз айтып тұрғаныңыз есепте тұрған. Оның ішінде оқуға түсіп, оның жаңа жеңілдік алып, жаңа отсрочка алғандары бар. Одан кейін денсаулығы бар жаңағыдай. Біз қар цифрландырған Қазақстан демекші, біз келесі жылды осы январда айынан бастап есепке алып, приписной деп мысалы, соны цифрландырып жатырмыз. Біздер бұрынғыдай комиссия құрып, немесе жаңағы мектептегі 17-ге жасқа толған балалардың бәрін комиссия арқылы өткізбейміз. Қазір интеграционды жүргіздейді, соның бәрі электронды жүйеде өткізіп жатырмыз. Бұлардың жаңағы сіз айтқандай мақсаты қаншама пайызда деп отырсыз жаңағы. Жалпы 30% егер де осыға дейін өз еркімен әскерге барам десе, осы ынталандырудың екі бас қолғасымыздың, мемлекет басшымыздың жаңа ынталандыру, осы әскеріміздің әлеуметтік жағдайын көтеру деген кезде екі сатыда біз жұмыс бастадық. Бұл жерде 37 тараптан тұратын ынталандыру жұмысын жасаттық. Соның ішінде кредиттік каникул бар, жоғарғы оқуға түсу бар, басқа да сондай түрлері бар. Бұның бәрін жаңағыдай қазір пилотный вариант жасасақ, біз келесі қазіргі мына мәслихатпен, мәжіліспен, жаңағы заң органдарымен бұл жүйені заңдастырып жатырмыз. Бұл Құдай қаласа келесі жылдардан бастап біздер оны заңдастырсақ, жаңа гранты да бөлек. И кейінірек айтатын болсақ, әр азамат өзінің өмірі өзінің қолында мысалы. Жаңағы сіздер айтып жатсыздар, отан алдына келген борышын келгеннен кейін ортасында мен біліктімін, бірақ адами фактор бар. Ішінде олардың жаңағыдай бармақ қысты, көз қысты деген сияқты, жаңағыдай басым деген сияқты, жастардың ортасында, жаңағы офицерлердің ортасында жаңағыдай олқылық жұмыс жүрмей ме деген сияқты айтып жатсыздар. Бүгінгі таңда аналар советі бар. Бүкіл әскерге шақырылым комиссияларында жұмыс істеп жатыр олар. Осы аналар кеңесіне қатысты жеке сұрағымыз бар біздің. Аналар кеңесіне қатысты. Толықтырып өтсеңіз, оны кейін талқылаймыз. Жалпы сонда айтатын болсақ, біздердің жастарымыздың қазіргі түпкі мәселесі оқу, білім алам деген жастардың ынтасы жоғарыда қазір. Пайыздық көрсеткішпен айтқан кезде келушілердің саны артқан ғой. Артты. Келушілердің көрсем, отан алдындағы борышымды берсем, өтесем деген азаматтардың саны артты. Бұл қуантпай қоймайды және бұл жалғаса беру керек деп ойлаймын. Рахмет Фархат мырза жауабыңызға. Дегенмен де жаңағы біз айтып отырған жеңілдіктердің легі бұнымен аяқталмайды, қымбатты көрермен. Әскерге ақылы түрде оқуға түскен азаматтардың өзіне тағы да бір жеңілдік бар. Оның не екенін үзілістен кейін айтып беремін. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Еліміздің басты саяси бағдарламасында әскери жеңілдіктер, әскердегі мүмкіндіктер тақырыбын талқылап жатырмыз. Биылдан бастап сол мүмкіндіктер, негізінен мүмкіндіктер шеру деп айтайықшы. Өйткені өте орасан зор. Бұл жерде тізімді бірнеше тізім бар, мысалға жалғастыра берсек болады. Қорғаныс министрлігі мемлекет басшысының айтқан екі етпей, мысалға 70 жоғары оқу орны мен меморандумға қол қойып, не биылдың өзінде 3000 сарбазға, әскерден келген сарбазға мемлекеттік жеңілдік жасап жатыр, жоғарғы оқу орындарының жеңілдігін. Және бұл пилоттық жоба, сынақ жобасы әрі қарай жалғаса, мемлекеттік грант ретінде болашақта бөлінеді деп отыр. Сынақ жобасы болғаннан кейін жоғарғы оқу орындарында жаңағы грантқа түскен балаларымыз, олар енді жеңілдік алды, бірақ
стипендия ала алмайды, жатақхана ала алмайды. Біз енді оны одан әрі дамытып, мүмкіндіктер кеңесін кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Нақты мына кредит мәселесіне қатысты елімізде 2,5 миллиард сарбазымыздың 2,5 миллиард теңгеге жуық қарызы бар екен. 7000 сарбазымыздың 2,5 миллиард теңгеге жуық қарызы бар. Кәмелеттік жасқа толасып қарыз алып жатыр деген мәселе ғой. Байланысқа шықтыңыз, тыңдап тұрмыз, саламатсыз ба? А мен бар ғой, мына Жетісу облысынан сөйлесіп хабарласып тұрдым. Менің ұлым жаңа мына су істетіп жүр. Мына ұлттық ұланда. Сол мына банктен бір 500-ді сондай мың ақшасы қалды. Ол енді қашып жүрген жоқ, ол су істетіп жүр. Соған маған мына банктен күнде звонит етеді. Мен әкесімін. Мына ұлымыз қашан төлейді, қашан төлейді? Мен кегеннен кейін төледі, оны ана военный неден бәрін уже банкілерге звонит етіп, бәрін тоқтатып тастаған. Кегеннен кейін төлейді десем, міне күнде құдайдың бұттың 4-5 рет звонит етеді. Соны қалай шешуге болады? Негізінен ана ақсыздар мына біздің районның несі айтқан, вообще төлемеңдер, ол ұлымыз өз кегеннен кейін төлейді, олар бәрін военный неден. Рахмет. Аты жөніңіз кім болады? Ермазан Ферлан болады. Менің ұлым Алматы несінде ұлттық ұланда су істетіп жүр қазір. Май айында кеткен 30-ында. Иә, рахмет. Аман есен қайтсын, аман есен елге оралсын. Жақсы сұрақ қой. Сұрақ жақсы. Негізінен кредиттің түр түрі бар. Ипотекалық кредит, микрокредит, одан бөлек жаңағы автонесиелік кредит деген сияқты. Екінші деңгейлі банкте кредиттер бар. Жеңілдіктер кімдерге жасалады және бұл азамат не істеу керек? Жеңілдіктер барлық азаматтарға жасалады. Онда бөлу деген жоқ. Онда неге қоңырау шалып мазасын алып жатыр? Бұл енді тәртібі бар да, оның жаңа өтініш беру деген сияқты. Біз жаңа айттық қой, қаржы нарығын реттеу агенттігімен бірлесе отырып, жаңа келісімге қол қойдық. Тиісті түрде жаңағы азаматтар әскери борышын өтеуге келгенде, біздің жергілікті әскери басқару органдарымыз әр аймақта орналасқан, сол жерде келген кезде олар айту керек: "Е, менің ойымда осыншама кредит бар." Тиісті түрде біз ол бойынша жұмысты оларды есепке аламыз. Немесе ол азамат әскерге бара жатқан өзі жазады, немесе өзі жазып үлгермесе әскерге кетіп қалса, оның туған туыстары арқылы жаңа өтінішті жазып, тиісті түрде оны біз жаңа неге қаржы нарығын реттеу агенттігіне ұсынамыз. Тиісті түрде ол жаңағы қай банкке жазу керек? Арызды кімге жазу керек? Арызды кімге жазу керек? Өтінішті жаңа тәртіп бар, жаңа жергілікті әскери басқару органдарына келген кезде менің атымда деп кредит бар. Сол тәртіп арқылы біз списікті қабылдаймыз, оның мойнында кредит бар екен. Ол тізімді біз қаржы нарығын реттеу агенттігіне ұсынамыз. Тиісті түрде олар жаңағы қай банкте қарызы бар, соларға тапсырма береді, кейін оның жаңа кредиті қызмет еткен уақытында кейінге шегеріледі. Мен уже толықтыра кетейін. Жалпы қазіргі таңда әскерге шақырған науқан жүріп жатыр. Сол әскерге шақырылған жастарды шақырылу кезінде қанша несиесі бар екенін анықтап, сол жерден әскери комиссариаттан біздің атымызға тізімі келеді. Жаңа қаржы нарықтандыру несінің жаңа мониторинг дейді, финансы контроль. Соған біз сол тізімді жібереміз қорғаныс министрлігіне. Олар екінші қай банктен алған жаңағыдай несиелеріне жаңағы сол тізімді түсіріп, 13 айға тоғаттайды. Ол заңдастырылған. Бұл жұмыспен нақты жұмыс жүріліп жатыр. Бірақ кейбір банктерде жаңағы айтып тұрған телефон шалған кісінің балаларындай жаңағыдай кейбір банктер осы жұмыстарды жаңа нақтылап тағы тізім жіберіп тоқтатып жатырмыз. Бұл жұмыс жүріп жатыр. Дұрыс, өте дұрыс, өте дұрыс. Бірақ енді біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Көп жағдайда біз енді қазір мысалға 15 триллионға жуық азаматтарымыздың қарызы бар банктерде. Бұл айналып келген кезде елдің әлеуметтік жағдайымен тікелей байланысты. Одан бөлек қаржылық сауаттылықты жоққа шығармауымыз керек. Сондықтан мысалға жаңағы несиесі бар азаматтарымыз қазір енді бала армияда әскерде жүр. Оның қарызы бар. Процент деген нәрсе бар ғой, пайыз өсе береді. Әкесі арыз жазғаннан кейін ол несие тоқтай ма? Бұл жерде сізге тағы айтайын кетейін. Мысалы бізде 13 мыңнан астам кредиті бар, 8,5 триллионнан асқан жаңағы. Соның қазір біздер 5 мың ғана қалды. 13 мыңның жаңағыдай 8 мыңдайын біздер жаңағыдай тоқтаттық. Бұл іс жүріп жатыр. Жаңа қаржы нарығын жасайтын, монитор жасайтын агентствоға біздер тізімді жібереміз. Ол тізімдер жаңағыдай қай банктен несие алынды, сол несиелер тоқтатып жатыр. Ол жұмыс жүргізіліп жатыр. Яғни бір сөзбен айтқан кезде азамат әскерге шақырылды, ол бөлімшеге арыз жазу керек. Жоқ, ол арыз жазбай цифрландырылған. Бізде әскерге шақырылған комиссиясы бар ғой, мысалы өтіп жатқан кезде. Сол кезде ол баланың жаңағыдай несі, кредиті бар ма, қандай несиесі бар жаңағыдай, қай банкте тұрған, сол тізіммен, иінімен бізге тізім жібереді.
біз жаңа агенция мониторинг, финансовый мониторингқа біз жібереміз осы списокты. Олар кейін қай банктен алған банктерге тоғаттау жасайды, түсіріп. Олай болмай тұрған мысалы. Жіберіп отыр. 8,5 триллион болатын болса, қазір біз уже 5 триллионға дейін түсірдік. Ол жұмыс жүріп отыр. Парадокс қой мынау. Түсінбедік. Сіз жұмыс жүріп жатыр дейсіз, Руслан мырза айтады. Қараңыз, бұл енді әркімнің жеке мәселесін жеке қарау керек деген мәселе ғой. Біз жаңа айтып отырмыз, мүмкін олар жаңағы білмей қалған шығар бұл туралы. Әскерге кеткенім ба? Ақпаратсыз жоқ, жаңағы кредиттен айтпаған шығар ол азамат. Әскерге кетер алдында менің ойымда бар деген сияқты, иә. Сондай ақпаратын бермеген шығар. Сондықтан оны цифрландырылған ғой, айтудың қажеті жоқ. Сен айтып отырсың Фархат мырза. Әрине, бұл деген жаңағы бізге тізім келеді, бірақ жаңағы жастардың өзінің тізімге жаңа сіз айтқан цифрландырылған банктен біз олдан нені ала алмаймыз. Ол бізге айтады, береді, қай жақта қандай несие бар екен. Сол тізіммен біз оның арға жұмыс жалғастырамыз, тоқтатуын. Қымбат көрерменімізге айтатынымыз, осы эфирден кейін ертең дүйсенбі күні міндетті түрде банкке барып және әскери бөлімшеге барып тағы да бір рет арыз жазуыңыз керек. Солай ғой. Бізге тікелей хабарласса болады. Жергілікті әскери басқару органдарына хабарласам, біз анықтау керек, біз ол қандай банкіден алды, немесе қандай микрокредит, бізде тағы да микрокредиттік ұйымдар бар, иә, алып жатқан. Солар ма екен деген сияқты. Соны олар болса, жоқ, олармен де біз жұмыс жүргізіп жатырмыз. Ол енді бірден мінекей арыз жазды, ол міне ертең тоқтатады деген әңгіме емес. Біз оны қабылдаймыз, тиісті түрде тапсырысын береміз, кейін олар енді жұмысын жүргізеді және де шегерін жүргізеді. Қазіргі кезде біз жаңа айтып отырмыз, қаншама сарбазымыздың бүгінгі күні 1.4 миллиард теңгеге жуық астам кредиттері кейінге шегеріп отырмыз. Қазіргі кездің өзінде. Әскери борышын өтеп келген азамат жоғарғы оқу орнына мысалға ақылы түрде түсті дейік. Ақылы түрдеген аз ақша емес, иә? Бірақ та сіздің үлкен орасан зор мүмкіндігіңіз бар. Қандай дейсіз бе? Сіз жоғарғы оқу орнына түскеннен кейін әскерден кейін офицер болып шыға аласыз. Және әскери кафедрасына тегін оқу. Біз бағанадан бері осыны бір рет те айтқан жоқпыз. Шығарыңыздаршы, әскерден келгеннен кейін 2 жыл ішінде ұбытыны есепке алмай әңгімелесу нәтижесі бойынша ақылы негізде жоғары оқу орындарына оқуға түсу. Маған қызығы мынау, офицер атағын алу үшін жоғары оқу орнының әскери кафедрасына емтихансыз грант негізіне түсу мүмкіндігі беріледі. Солай ма, Руслан мырза? Дәл солай. Қазіргі уақытта біз ол да тамаша бір жеңілдік. Өткені неге дейсіз ғой? Жоғары оқу орнына түсіп отырып, тағы да бір... Жоқ, бізде былай болмайды ғой, Руслан мырза. Кешірім сұраймын. Оқуға түскен кезде әскери кафедраны бітірсең, сержант аласың, иә? Солай ғой. Кейбір уақыттарда сержант болды, кейбір уақыттарда жаңа лейтенант. Біресе былай, біресе былай. Иә, алып шығатын кездер болды. Ал қазіргі уақытта, яғни ол жоғары оқу орнына түсу осы жеңілдікпен тиісті түрде әскери кафедраға да емтихансыз түсе алады. Кейін жаңағы офицер запастағы лейтенант шенін алып шығады. Егер өзінің офицерлік мансаппен қызметін жалғастыр келсе, ол да бір офицерлік қызметтегі өрлеуіне мүмкіндік береді деген сөз. Бұны мәнісі түсінікті болу үшін мен айта кетейін. Біздің Евразия ұлттық университетіндегі әскери кафедрада тура қазіргі таңда 938 студент оқиды. Соның 441-і ақылы түрде оқиды. Білдіңіз бе? Соны алма 441-нің қалғаны жаңа грантпен. Ақылы қанша? Әскерден келген жігіттер. Ақылы қанша? Кафедраның. Кафедраның ақысы, оқу ақысы жыл сайын өзгеріп отырады. Бұны өзің университеттің бекітілген тәртібі бойынша. Жалпы, жалпы, жалпы. Енді мен тап басып қазір айта алмаймын, бірақ 441 адам ақылы түрде оқиды. Жоқ, орташа қанша енді бағасы? Енді орташа мен тура қазір дайын емеспін айта аламын. Орташа 300 мыңдай ғой. Әскери кафедраның бағасы қанша мысалға? Түсінбедім. Әскери кафедраның бағасы қанша? Әскери кафедраға енді тікелей жаңағы жоғары оқу орындары өздері реттеп отырады бұның тәртібін. Сондықтан осы кісілердің өздерінің орташа университет әрқалай. Иә. 300 мыңдай көлемінде. Сондай әскери кафедраны бітірген адаммын ғой. Бірақ одан алдын, одан кейін бір айдай біз неде болдық өзіміздің частімізде. Яғни бұл жақсы мүмкіндік деп ойлаймын, бірақ бұл жерде офицер атағын алу үлкен бір мақсат емес негізі. Бұл тағы да бір сондай бір жақсы мүмкіндік. Ертең ол жастар армияда жүрген кезде мысалға офицер болып, офицерлік өзім міндетімді армияда атқарам дейтін болса, әскерде бұл жақсы жағдай. Ал жай ғана офицерлік атақты алып, жалпы бір сөзбен айтқан кезде әскерден келгеннен кейін мысалға сіз оқу орнына түсіп жатсаңыз ақылы түрде болсын, сізге әскери кафедрада тегін
оқу қарастырылған. Солай ғой, болды. Әрі қарай, президент бүкіл әлемдік, бүкіл армиялық кеңес отырысында былай деген еді, шығарыңыздаршы. Әскери оқу орындары қорғаныс саласындағы кәсіпорындармен тығыз байланыс орнату керек. Қазіргі қақтығыстардың сипаты мүлдем бөлек, әлемдік гибридті соғыс жүріп жатыр. Сондықтан қарулы күштердің зияткерлік қабілетін арттыру өте маңызды міндет. Білім мен тәрбие әрдайым бірін-бірі толықтырып отыру қажет. Менде екі-ақ сұрақ, бізде үш-ақ минут қалды. Сондықтан қысқа нұсқа сұрақ жауап берсеңіздер. Біріншіден, гибридтік соғыс дегеніміз не? Халық бұны әлі жіті түсінбейді. Солай ма, Максим Мырза? Сіз жауап беріңіз. Енді айтып берейін. Жалпы, біз енді бүгін әлемдік геосаяси ахуалды қарап отырмыз. Гибридтік соғыс деген бұл қарулы ғана соғыс емес, жалпы ақпараттық та соғыс оның ішіне кіреді. Яғни бізде көп жағдайда осы уақытқа дейін ұрыстар, шайқастар тек қана бір жерде болатын. Қазір интернетте де бар, баспасөз бетінде де бар. Сондықтан қазір мемлекеттер түрлі амалдар арқылы өзінің қарсыласын жеңуге тырысады. Соның ішінде ақпараттық соғыс та бар, жоқ емес. Бұл бейбіт заманда жүріп жатқан кейбір осындай шабуылдар да бар деп ойлаймын. Сондықтан осына гибридтік соғыс деп айтады. Былтыр бірнеше рет осындай шабуылдың бізге жасалған ұмытпауымыз керек. Солай ғой? Дәл солай. Дәл солай. Мен толтырып жіберейін, Максим Мырза дұрыс айтып отыр. Мына геосаясат ғылымында экспансия деген заңы бар. Ол жағдай жағылзулы экономикада. Мені мысалы алаңдатыратыны қазір идеология экспансия, тәрбие экспансия. Сондықтан мен ойлаймын, бұл кеңістіктің бәрін жаулап жатыр ғой, жаһандандыру процесі. Мәдениетіміз, ақпараттық экономика. Мен мынау идеология ретінде, маман ретінде айтар едім, қарулы күштерінде мен ойымша мына ұлттық идеологияға қатты мән берсек деп ойлаймын. Ұлттық идеологияның әрине шынын айту керек, 30 жыл ішінде кемшіліктерімізде болған шығар әрине. Бірақ оның жүйесі құрылды. Ол өзінен өзі жүріп келе жатыр. Енді қазіргі жаңа Қазақстан уақытында, сана сезіміміз оянған уақытында ұлттық идеология мағынасын, ұлттық идеология мән берейік. Ол тіл, өзіміздің тарихымыз, мәдениетіміз. Біз кейде Ұлы Отан соғысымен шектеліп қаламыз. Ау, ата-бабаларымыздың тарихы қайда? Жоқ, кешірім сұраймын, мен сізбен келіспеймін. Кейде шектеліп қалатын жағдайлар болады. Кеше ғана ұлттық марапаттау кезінде мемлекет басшысы біздің тарихымыз екінші дүниежүзілік соғыс емес, көк түріктің кезеңінен басталады деп айтты. Әрине, әрине. Біз алысқа бару керекпіз. Оқу орындарында, мысалы оқу орындарында болсын, қару күштерінде болсын, студенттік кафедрада болсын. Мен ойлаймын, все-таки ұлттық идеологияға бірінші тұру керек ұлттық идеология. Мен осы тұрғыдан қоса кетейін, Ерхан Мырза, аз уақыт болса да. Бізде алғашқы әскери дайындық мәселесін де қарауымыз керек. Бұл әскери дайындық мектептен басталады. Баяғыда біз мысалға бірнеше сағат қатысатынбыз, ал енді қазір ол сағаттар азайды. Мен ойлаймын, осы ағамыздың айтып отқан идеологиялық жұмыс сол жерден басталу керек сияқты. Қабайы, қымбатты көрермен, қымбат спикерлер, уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет. Бірақ негізі айтайық деген мәселеміз аз қамтылып қалған сияқты, әлде біраз сұрақтарымыз бар еді. Осы ұлттық тәрбиеге қатысты, ұлттық идеология. Былай қарап тұрсаңыздар, қазіргі әскерде қызмет отан алдындағы борыштан гөрі отанның сізге беріп тұрған мүмкіндігі сияқты. Мүмкіндікті қалт жібермейік. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.